Сәлем, достар! Көптен күткен бұл NNN Show. Біз бастаймыз! Бір қарасаң октагонда, бір қарасаң түсірілім алаңда, бір қарасаң NNN Show-да. Қыздардың арманы, жүрген жері краш. Қасқыр, Ерке Ұлан, тоқтар! Никогда измен етпеген. Жыладың ба? Бірде бір рет жылаған жоқ. Киноларда ашық сахнаға түсуге дайынсың ба? Ойланып қалғансың ба еще? Сіз смотря қандай ашық. Ринг пен кино арасында таңдау керек болса, Ерке Ұлан актерлік таңдай ма? Иә. Yeah. Дайректе жазған қыздарға жауап бересің ба? Арасында. Сулифа. Мен ашық көремін да. Оху, дадан дан дан дан. Уағалейкум ассалям. Қай жағдай? Жақсы. Асығсың ба? Иә. Тренировканың киімімен келе салдым. Түсірмалана келесің қайтадан. Иә. Давай. Сенің ештеңеден қорықпайтыныңды білемін. Бірақ соған орай әдейі қорқыныш заттары келдік. Тек қана сен үшін. Барлығына дайынсың ба? Дайын. Бір-екі барес алып келдің ба? Не дегенмен де пілдер тышқаннан қорқады бәрі. Сондықтан да сенде қорқатын бір фобияң бар екенін білдік. Соны таптық, әкелдік. Ең бастысы өзің дайын болсаң болды. Ендеше, бірінші кезең. Ерке Ұлан, спортшылардың ойлау қабілеті сәл төмен болады дейді. Сол рас па? Рас емес сол. Бәрі ойлану керек, мұй керек, бәрі керек. Иә, спортсмендер қатты ойланады негізі. Түсінікті, ал сенің білімің қаншалықты мықты немесе төмен екенін қазір көретін боламыз. Егер төмен болып жатса, сынақтар бар. Дайынсың ғой? Дайынмын, иә. Қорқытып жатады дегенсің. Ал құрметті көрермен, бұл бірінші кезең. Біз бастаймыз. Барлығы әділ болады. Мен сұрақ қоямын. Дұрыс жауап берсең, ештеңе төкпеймін. Ал егер дұрыс жауап бермесең, бір шелек таңдайсың, мен соны төгетін боламын. Түсінікті ғой? Қысқаша нұсқа. Кеттік пе? Кеттік болса кеттік. Бірінші сұрақ. ОБТ-дағы ең жоғарғы балл қанша? Біздің кезімізде ма? Қазіргі кезде. Ой, 140. Біздің кезімізде қанша? 125. ОБТ-дағы ең жоғарғы балл дұрыс 125 болған. Біздің кезімізде қазір 140. Өте дұрыс жауап. Бірінші сұраққа дұрыс жауап бер. Жақсы. Қобыланды батырдың тұлпарының аты білесің негізі? Құлагер. Соңғы жауап па? Жоқ. Предпоследний дегенсіз ба? Сүйе адамыз бивать етіп жібереді дегенсіз. Құлагер деген аттан басқа ешкім популярный емес қой по идее. Бар негізі біреуі. Мен білемін. Қайсысы? Қазір тұра тұр, тұра тұр, тұра тұр. Сонымен жауап? Тұра тұр, тұра тұр. Қобыланды батырдың, Қобекең. Қобыланды батырдың, иә? Ладын төкші біреуін. Болды? Болды, кеттік ал. Қобыланды батырдың тұлпарының аты дұрыс саппады. Қате жауап. Ламборгини Урус дейді. Тайбурул. Тайбурул, ба. Сізге Тайбурул деген. Тайбурул дейді. Естігем, естігем, иә. Қой, кеттік бір Тайбурулды төгіп жібер. Қайсысын төгейін? Так, анау бесіншісін төкші. Неге бес деді бұл неге? Бұл неге сразу бес деді? Неге бұлай болды бұл? Ойбай. Ойланбайсың? Ойланбайды. Барлығына сұрайын негізі әдейі. Давай, давай. Ойланбайды көбісі. Мен негізі жақсы болсын деймін. Өздері ар төк бірақ. Иә, ар төк. Аузыма кіріп кетті. Жоқ, қара. 1 2 Шықпа. Уайя! Сасмай ма? Жоқ, сасмай. Ей, ар төксіш. Нормально, нормально. Негізі бұл қытайлар жеп жүр ғой, иә? Иә, нормально. Ей, тұр, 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 давай жалғастырамыз, кет. Уақыт кетті. Қимылдам, қимылдам, арты жақында. Уақыт кетті. Уф, кетті. Оң жақпайын кедір. Бәрі дайындалсай. Е, 15 секунд кетіп қалып. Жоқ, кеткен жоқ. Солай да мынау? Болды. Уақыт болды, болды. Әдемі, шықсаң болды. Абайлан, артынан мыш кетпе. Ойбай. Сүйе түскен. Сүйе жақпа. Сүйе ақты. Қалай, нормально ма? Жақсы, жақсы, иә. Өйтеді, асып алып. Солай деген да еш. Ары қарай жалғастырамыз, кеттік. Қазақ тілінде неше септік бар? Жеті. Дұрыс па? Конечно. Соңғы жауап. Соңғы жауап. Қазақ тілінде жеті септік бар. Дұрыс жауап. Базар жоқ. Атап оқығам мен қазақ тілін. Тарихтан ғана славыймын. Атап бере аласың бір мен ау?
Арс септик, жатыс септик. Жатыс деген амы точно? Жатыс деген бар, я. Кайда деген суракка жооп берет. Ой, короче, көп жетеу. Бул жетеу. Жетеди го шумен. Бул кел жалгастырайын анда. Аракандардан кийин. Ливандын астанасы. Бейрут. Ливан астанасы Бейрут. Сен оюнча? Мен оюмча Бейрут. Негизи? Негизи Ливан. Варианттар жок, э? Жок. Балин бас арпы да жок да? Бас арпы? Мисалы оңой болсун жайдайын. Б. Бейрут. Накты ма? Накты. Соң карымда дейм ба? Айч. Су десең. Ливанның астанасы дұрыс Бейрут. Бәсе, иә. Азар жой. Мен тупой деп ойлағандар. Ассаламу алейкум. А болды көрейік ал. Как раз мақал айтуға жақсы екен. Ер басына күн туса, жалғастыр. Ер басына күн туса, ё-моё. Бір география жоқ па сұрақтар? Ер басына күн туса, бір шелек таңдайды деген сөз ба? Онда шелек таңдайды. Тұра-тұр, ер басына күн туса, сосын мынандай туса тағы да мақал ғой, мынандай туса, мынандай тағы да деген. Бірдеңе ала жүгіреді деген сияқты бірдеңе бар ғой. Сонымен білмейсің ғой, енді біліп тұрсың ғой. Білесің ба? Есіме түспей тұр. Ана Сырым деген бауырым бар еді, сол мақал мәтелге жақсы. Сырым, көріп отырсың ба? Давай төкші біреуін. Ер басына күн туса, етігімен су кешер. Ат басына күн туса, ауыздықпен су ішер. Дұрыс емес жауап. Қате жауап. Онда таңдаймыз. Қайсы шелек? Давай үш. Оху, мен как раз планшетім қойған шелек екен. Ойланбайсың? Ойланбаймын, иә, жаңағыдай ғой. Оператордың түрі бұзылып кеткен жоқ па? Иә, Артур. Ол Артур қара. Қорықпа, шығып кетсең осы жолы еркебай кешірмеймін сразу. Естисің. Таңдайсың екінші шелек, тағы төгеміз. А, тағы төлейсің ба? Төлейсің. Мынау жүн-жүн ғой. Ойбай, мынау түйіп кетті. Мынау хорошо, что арға кетіп қалды. Сана ал. Санаватыр. Ой. 15 тыныш іздейін дейді ма? Уақыт камераға жаман жеркенішті ғой, мына қалай тұрамыз ана? Иә, жүн. Ары қарай жалғастырайық онда. Негізі оңай өтіп жатырсың, бір қиындату керек еді. Иә, бір былай істейік, осы сұрақ қоямын, жауап берсе екеуін біраз бірдей төгейік. Сен қандай сұрақ? Двойной деген зат, донер двойной. Двойной? Иә. Сен басқа нәрсе айтып тұрған сияқтысың, двойной. Донер емес. Ой, мен білмеймін, двойной донерден басқа ше. Двойной депші. Кеттік онда. Екі шелек таңдайсың ба? Или тройной? Неге мен бір? Вообще полный групповой. Групповой қажет жоқ, мен бірақ шелек таңдаймын. Шелек таңдайсың ба? Қабанбайдың шын аты кім? Вариант жоқ екен сендерде. Вариант только шелекте бар, бауырым. Хорошо, что мен бір шелек таңдадым. Мә, мен Қабанбай атамнан ұят болып тұр қазір. Мен айтып тұрмын ғой, тарихқа жоқпын. Тарих киноға түспегенсің. Тарихи киноға шақырмайды. Осы шақырыңыздар, құрметті режиссерлер. Қабанбай. Продюсерлер. Мен еще атқа нашармын ғой еще. Бірақ шелекке жақсымын. Тарих оқу уақыт жоқ десе, тек қана география. Тарих оқу. Географиядан бар ма? Любой географиядан бар. Географияны айырамын, любой. Физика, математика. Байси, давай. Мен саған географиядан бір сұрақ қоямын. Давай. Дұрыс жауап берсең, ештеңе төкпеймін. Давай. Дұрыс жауап бермесең, екі рет төгетін болады. Давай. Кеттік ал. Тәуекел. Сұрақ. Бейбітшілік материгі қандай? Бейбітшілік материгі? Қандай материк? Ондай материк бар ма не? Бейбітшілік деп аталады. Бейбітшілік материгі. Қандай? Соғыс болмайды көп. Болмаған может. А, Антарктида. Соңғы жауабың ба? Енді басқа материк бәрінде соғыс болады. Болмауы мүмкін болған. Бейбітшілік материгі соңғы жауап. Қайсы? Шелек па? Соңғы жауап айтсай. Кеттік ал. Е-е-е-е-е-е-е. Антарктида, е, басқа соғыс болмайды ол жерде. Бейбітшілік материк. Бірақ бейбіт ол жерде адамдар жоқ. Логически бар, е. Бір материк бар, Австралия. Ол бірақ ел, ол жерде соғыс жоқ. Енді сен ойынша, Австралия, Антарктида. Мен ойымша, Австралия. Австралия, дұрыс емес негізі, Антарктида. Ой, е-е-е. Ладно. Ал. Кеттік ал. Дұрыс емес жауап, мен шелек таңдаймын. Негізі ішінде бар екен. Ашып көп санасаң болады ма? Сен білесің ғой. Жоқ, сен таңда, сен біреуін таңда өзің. Қайсысын таңдасаң болады? 3 секунд уақыт беремін. 1 2
3. Anacat görüş ya. Gör. Ye sen şu karava batsın. Bu karaga çok mu ne ustandayım oldu? Ye tısında batır mı bir neyse? Korkma. Ya. Şüphesin aydat. Arka yaptım. Ya. No yok mu no ülkün bir neyse bu? Yok olsan adlı kaçıksa şimdi. Sıraz dövülesin kutsun arada. Najirik tok şu Najirik'e. Najirik. Najirik kameraga kışkın. Aşı. Bu atayken de öz. Ye. Mağın karap tekme. Aaaa. Tışkandar. Aaaa tışkandar mı? Vakt getti. Getti. Ver öpüret ki olsun acayip. Ver kumulu kaldı. Adam her gün ağzını yesin. Ye bu tışkandar. Bak. Gitti. Ağzıma girip gitmiş. Ye. Ağzın cevap dur desin. Görün ki. 15 vakt oldu. Ya anons iyi batır. Çıksan bolat kettik. Kelimet. Осы мен сұрақтар аяқталды және есіңде болсын Қабанбайдың шынаты Ерасыл. А, өте қуаныштым. Ерасыл. Қабанбай ата ренжімеңіз. Қалай көңіл күй жақсы ма? Күшті. Кішкене бірақ сәл тупой сияқты сезініп қалдым өзімді. Жоқ, нормально. Сұраққа жауап бермейді. Вообще жауап бермегендер бар негізі. А, болды. А, альхамдулиллях. Бұл бастамасы ғана, келесі кезеңге дайынсың ба? Дайын, кеттік. Дайынсың ба? Кеттік, кеттік. Ал ендеше, келесі кезең. Еркебұлан, саған өтірік айтқан адамға не істейсің? Біреу алдаса мысалы. Ештеңе істемеймін, если өтірік екенін білсем, үндемей қоя саламын. Біз де ештеңе істемейміз, бірақ барлығын оқырмандарға айтып береміз. Сондықтан да қазір мен сұрақ қойған кезде шынайы жауап бер. Біз маск дейді ғой. Дайынсың ба? Дайын, нақсы сияқты емес десе. Иә. Барлығын біліп отырады. Сондықтан да бізде екінші кезең. Біз дайынбыз. Бастайық онда. Не ақ тұрмыз? Айтпақшы, сонымен қатар, менге сұрақ қойған кезде мен өзім күмәндансам, біліп тұрмын шындықты. Қайта сұраймын. Бұл сұрақтың жауабын халықта білетін болады. Тағы да айтам, тек қана шындық. Ендеше кеттік. Қазіргі таңда жүріп жүрген қызың бар ма? Бар. Бар. Охо, кеттік. Келесі сұрақ. Қазір шындық айтсам болды, маңыздысы. Әділхан екеуің өмірде доссыңдар ма? Жоқ. Сені сырттай көп жандар өзің ғана жақсы көріп қалған самовлюбленный дейді ғой шын. Самовлюбленный деп айтады. Келісесің ба? Келіспеймін. Киноға көп түсіп кеттім деп ойламайсың ба? Ойламаймын. Әлі түсемін. Әлі түсемін, до конца түсемін. Ән айтамын. Не бар, короче, бәрін. Сайсың, барлығын сайсың. Бәрін сүйерім. Қызға сөз салып, жоқ деп жауап алған кезің болды ма? Жоқ. Сөз салмаған мен вообще. Өтірігің ашылып қалған кез болды ма? Қызға, қыздың алдында. Измена ма, типа? Может. Никогда изменять етпегім. Жеңіліп қалған кезде жыладың ба? Бірде бір рет жылаған жоқ. Көресің ғой история, жеңіліп қалғаннан кейін. Ей, қалайсыңдар? Қоң қатпа. А, сізге. Профессор мұрза. А, сізге. Ұрат дейді. Жанды болды ма көбісінде, я, онда отылған кезде, отқан кезде де. Ашуың шығады, ұрмайсың, не, жыламайсың. Келесі сұрақ. Қарсыласпен өмірде кездесіп, төбелескен кезің болды ма? Өзімнің қарсыласыммен көшеде кездесіп қалып па? Жоқ, кездескен кезім болмады ма? Кастингтен өтпей қалған кезім болды ма? Болды. Денеңді сатқан кез болды ма? Жоқ. Суретіңді, денеңді былайынан ондай болмады ма? Жоқ, кім алады ол? Бәрі былай ақ тұр ғой Инстаграмда. Содан кейін сұрақ қойылып отыр. Киноларда ашық сахнаға түсуге дайынсың ба? Ойланып қалғансың ба еще? Қызы, смотря қандай ашық. Енді художественный болса, онда болады. Өте ашыққа. Өте ашық жоқ. Оны түсірмейді де ешкім бізді. Жоқ, түсіретін болса, мысалы, қазір түсіріп жатыр ғой, барлығы пайдалы жатыр. Я жоқ, тек қана ба? Жоқ. Еркебұлан Тоқтар басқа мемлекеттің атынан шығу мүмкін ба? Жоқ. Басқа мемлекеттің атынан шығу мүмкін бе? Жоқ. Жоқ. Еркебұлан жерлесімен жекпе-жекке шыға ма? Жоқ, шықпайды. Енді ұру болса шықпайды, енді күрес сияқты болса, онда шығуға болады. Ринг пен кино арасында таңдау керек болса, Еркебұлан актерлық таңдай ма? Иә. Yeah. Ұлты өзге қызға үйленесің ба? Жоқ. Дайректе жазған қыздарға жауап бересің ба? Арасында. Иә, yeah, жоқ. Иә. Yeah. Қыз үшін төбелескен кезің болды ма? Болды. Осымен сұрақтар аяқталды. Қазір профессор мырзаның қанша пайыз шындық, қанша пайыз өтірік екенін айтады. Ал біз көретін боламыз. Өзің негізі біліп тұрсың ба? Қанша пайыз деп ойлайсың? 100 шығар. 100 пайыз. Шындық айтып тұрсың ғой. Полный, иә, полный шындық. Қазір енді айтсын, сосын барып талқылайтын боламыз. Құрметті көрермен,
Профессор Мазаның айтуы бойынша, тек қана 7% өтірік айтты. Яғни 1-2 сұраққа ғана деп айтып отыр. Қай сұраққа деп ойлайсың? Ел барлығын шынай жауап бердің бе? Бәрін шынай жауап бердім. Аксы біле ма бірдеңе? Деп қойсың. Құрметті көрермен, онда сіздер комментарий жазып өтіңіздер. Қай сұраққа мүмкін өтірік жауап берді деп ойлайсыздар? Ерке болар. Ана ойланып қойған жерлерім бар ғой, может, сондай болған шығар. Ана типа ашық сахна деген қандай сахна деп ойланып қалдым ғой. Сен бірақ мен ойымша сол ашық сахна түсетін сияқтысың деген. Жоқ, ақша ғой. Бір өтірік таптық. Ақша ғой деген. Ой, ертең астына комментарий ақшасын жанын сатып тұр деген. Жоқ, енді кино актердің енді жұмысы емес пе ол? Иә. Ал құрметті достар, қандай сұраққа өтірік жауап берді жазып кетіңіздер, ұмытпай. Ал осымен екінші кезең аяқталды. Профессорымызға сізге рахмет. Саған да рахмет. Барынша шынайы жауап бергеніңе. Келесі кезеңге өтеміз. Үшінші кезеңде менің және қонақтың алдында ішінде 1 000 000 теңге жасырылған екі чемодан тұрады. Кезең басында қонақ екеуміз сулифа арқылы кім бастайтын шешетін боламыз. Жеңген адам чемоданды ашып көру немесе чемоданды таңдау құқығына ие болады. Екі нұсқаның бірін таңдап, ол өз чемоданын ашып көруді шешсе, келесі адам екі чемоданның біреуін таңдайды. Егер ол қай чемоданда 1 000 000 теңге бар екенін таңдау арқылы тапса, ақшаны өзімен алып кетеді. Ал егер оның таңдаған чемоданы бос болып шықса, ақшасыз қалады. Соңғы кезеңге де келдің, Ерке Улан. Бұл жерде саған кішігірім сыйлық бар. Енді кішігірім дегенде 1 000 000 теңге. Жоқ, кішігірім емес қой. Нормально. Үлкен. Шарттарын түсіндіріп өтейін. Екі чемоданның біреуінде 1 000 000 теңге жатыр. Біз қайсысында керек екенін екеуміз біреуін табуымыз керек. Қазір сулифа жасаймыз. Ұтқан адам ашып көреді. Мысалы. Ашып қарайды да, сен маған сұрақ қою арқылы қай чемодан таңдайтыныңды айтасың. Егер сен ашып көрсең, мен саған сұрақ қою арқылы қай чемоданды көргеніңді айтамын. Түсіндің ғой? Сразу ма? Сразу кеттік. Үшінші кезең, соңғы кезең. Бір, асықпа. Бір, екі, үш, сулифа дейміз. Бір, екі, үш, сулифа. Бір, екі, үш, сулифа. Мен ашық көремін, да? Ашық көресің. А сонда, если сен тапсаң, сен алып кетесің ба 1 000 000-ды? Мен ашамда сен түріңмен мені алдау керексің. А, сен жоқ чемодан таңдатқызуым керек, е, саған, е? Сен, давай кеттік. А мен ашық көрейін ба? Ашық көр. Қараса көзі бар анды. Не болды? Так, сұрақ қой. Чемодан ішінде ақша бар ма? Жоқ. Неге ойландың? А? Неге ойландың? Неге ойландың? Ақша жоқ ішінде. Ақша жоқ? Или бар, білмеймін, көреміз. Я жоқ. Ақша бар ма, жоқ па? Жоқ. Мен ат чемодан алайын ба? Алсын. Ерген, ондай болмайды. Прямо көзге қарап, ойланып, жатыр. Давай, алып кеттік ал. Негізі әр шоуға 1 000 000 теңге бергім келмейді адамдарға. Ерген, оны білесің. Сонда да мен сәл болсын аясаң, шындық айт. Мына чемоданның ішінде ақша бар ма, жоқ па? Сен де мені ая, дегенсің ба? Анын білмеймін енді. Қалай білмейсің? Анын білемін. Ана чемоданың ішінде ақша бар ма, жоқ па? Бұның ішінде жоқ. Значит, ақша ананың ішінде болсын. Оның ішінде де жоқ шығар, может. Жоқ, екеуінің біреуінде ақша бар. Бар ма точно? Значит, соның ішінде ақша. Шындық айтты ма, өтірік айтты ма, Ерке Уланның ойлану керек кішкене. Детектор лжида мен бастың жүрмін. 7% өтірік айтқам. Сондықтан өзің ойлан енді. Білмеймін. Қыздар сияқты сеніп қалып көзіңе. Артынан деп қойсың. Онда былай істейміз. Тағы бір сұрақ қойын, сосын мен таңдауым жасаймын. Давай. Соңғы сұрақ. Мен қай чемоданды таңдайын? Шыныңды айтшы осы жолы. Жүрегің қалаған чемоданды таңда. Болды, оны таңдаймын. Бауырлық ретінде қайсы айтатын өзің? Бауырлық ретінде айтамын мен. Аямайсың ғой. Аямайсың ғой. Жүрегің қайсысы қалап тұр, соны таңда, сонымен мен ақшаны алып кете берейін дегенсің бе? Ал ендеше, онда мен чемодан таңдаймын. Сульфадан қате ұтуым керек еді. Ашып көретін. Осы кезде мен сұрақ қоятын едім. Иә. Ал достар, мен екі чемодан біреуін ашып көремін. Өзі. Андай, сәл енді икемі ыстық ұрама деп тұрмын, сәл өзі үйреніп қалдым. Ұрама деп. Негізі қай чемодан алатын едің сен?
İstiriğinden bülüge var sırası için. Benim var? Kaç imandan da alayım mesela? Benim onda olsan. İki ünde hak edildin değil mi? Ürün açı da var. Oynamayı gel. Hadi adastırma. İki ünde hak edildim. Adastırma. Ay tez. Kaç imandan alayım? Bir ün. Bir ün be? Ya kaç imandan alayım? İlger. Tanıdım olsan. Ben... İki ünde alayım. Oğlum da var. Yürü gel. Yok. Aytım. Ne senin bağını bırak sırak koyayım dedin. Oldu. Onda bir şeyim tanıdayım. Davay. Benim tanıdavım... Türü özgürüm adım. Şuradan adam akşam. Benim tanıdavım... Davay, vaxt kedip aradır. Asıksın mı? Ya, tesis tanıda. Ya, korkatın, nanı sızım. Puanım adıma korkatın tüsümen. Tamam, ben sonu şeşimim. O sonu kaydım, otuldum mu neyizim? Otulganım var, otuganım var. Bırak, birinci et o tanıda otuzup durmağın. Birinci et bu. Onun birinci et. Öz çemadanda alam de oylasan. Elde mi lan çemadanda alam? Öz çemadanda alatın o tanıda. Sonu şeşim olsa... Öz çemadanda aşıp görüm. Tapsam. Taptım. Tapsan aldın. Tapasam, sen de milyon. Sen bana bırak, şın aittin mi aittin mi bilemiz. Onu detektör ılcıydan tekserip alamız. Neyse sen akşanı mende de aittin. Madakta de aittin. Yok, ben işten aittin yok. Birinci sat aittin cevabımda, ne bileyim o? Aa, ya. Ben sana senip köreyim. Sengen de boğan yetken 7 gana payız bu senge, ötür aittin. Al, 3, 2, 1. Milyon denge kimge buyurganın köreyik. Aşağı ver. Ooooooo. Kutlu olsun. Ben sana şınlıkta aittim. Özün tanıdadın. Reniş yok mu? Reniş yok başı. Neyse ademe, neyse Sulifada oturup aştı. Yerge bon. Neyse 1 milyon dengeni oturan kaladım de koy. Anday uyanday. Neyse ya, bağırma bir yerim geldi. Şınlı aytkanda. Mına dekorasyon bärine indi akşa öte köp akşa gerek. Sonuçtan osu akşanı alıp, osu bärin jaup. Şoğundu şağırıp, halka onap. İyi, tek kana alğa. Jalğızsın gen qonaqsın bolarsın. Biz, ya, biz poddershka berip, kömektesip jüre beribiz. Her daim bolan bizde qoldap jürimiz, bilesin, qarapayım qazaqlar barlığı seni qoldaydı. Jeñis tügündör köp bolsın. Bul jol jeñilseñ de, buyursa aldağı boylarında jeñip jür. Tek saqtıl men özü qobalç 1 minut degen utqama quwanıp. Rahmet. Al hürmetli dostlar, sizlermen birge bolğan Bayez, Crash, Qasqır sosın. Qrashqır. Qasqır. Jerkebon toqtar jäne qarapayım qazaq Nurdaulet. Kelesi kezdeskençe. Sağ ol, salamat tavuğunuzdan. Bu NNN Show!